қош ханымдар мен мырзалар. Кешіріңіздер жүргізушісі. Нұрлан қоянбай. Түнгі студия. Кешір достар, ұлттық эфирде түнгі студия жобасы. Тез сарық, осы студияда отырған көрермендер, көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша, таныстырып кетейін менің әріптестерім. Данияр Бекжанов, қошеметтерім. Нұрмахан Мұханұлы, қошеметтерім. Және Абат Бен. Барлығымыз дайымыз, шоуымызды не істейміз? Кетті! Әне, кеш жарық, көңіл күйлерің қалай? Керемет, бәрі жақсы. Жалпы, сіз танымал әнші болсаңыз, не істейтін едіңіз? Мен танымал әнші болсам, мен танымал әнші болатын едім. Сосын не істейтін едіңіз? Сосын мен инстаграмда 8 сөрет салатын едім. Өткен танымал әнші болды. Оқырмандарым көп, оқырмандарыма сөрет салуым керек. Мынандай сөреттер? Көптің мұнда сөреттер, ұшақтағы сөреттер, жақсылармен, бауырлармен деген бұлай, сағатты көрсетіп. Үлкен сағат. Үлкен сағаттарды көрсетіп, жақсыл көртті көрсетіп. Ұшақтың терезесінде бұлай оймен көз тастап, әр түрлі. Неше түрлі, бұлай ойланып қалып, әдем-әдем сөреттер қоятын. Енді, ал көшедегі жалпы мен қарапайым халықтан сұрадым, егер олар танымал әнші болғанда не істейтін еді? Не істейтін еді олар? Соны көрек, не істейтін еді? Елестетейік, сіз өте танымал әншісіз, танымал, бәрі дәне. Ал енді менен сұрақ, шығармашылығыңызда қандай жаңалық болып жатыр, болашақтағы жоспарларыңызбен бөлсе кетсеңіз? Отырып, ән жазу біздікі. Шығармашылықта енді болып отыр, гастроль сапар дегендей сол. Босамай жатырмыз жұмыстардан. Той, анау-мынау тамада кетіп, ол да кетіп отыр арасында. Енді бала саған қамы ғой деген жұмысты ақша табу керек. Вообще, бақыт өзі күніге, күніге заказ. Халық үшін жұмыс істеп отырған жандарымыз. Мына мамыр айына өзімнің концертімді жоспарлаудамын. Енді біз енді екеуміз дуэт аштық. Бұл әнім арналады. Мен... Сіз дуэт едіңіз, уже бұл әнімде жеке шық көттіңіз. Мен атын сөзін жазамында бұл кісі мелодиясын құрайды. Бұл ұшақтағы жоспарларым, например, қалай десем болады. Ауылда сол не жолдар жөндеп, ауылды көркейтушем мен. Сіз әкім емес әнші немесе актерсіз? Сонда да бір барып көмегім тигізушем сол кезде. Әнші әкім, иә? Қандай әндері бар еді бізді? Осы кезде еске түсіп қалады, фонограммамен айта берем. Әлдер қағаз. Саған қалай айта аламын дегенді айтатын сіздер ғой, иә? Жоқ, олар біз емес. Олар басқа стилде, біз басқа стилде айтамыз. Қызылорда вальсін айтайық. Білесіз бе сіз? Қостанс. Басын білмей отырмыз. I'm in California dreaming about the you that used to be. There's such difference between us and a million miles. Күшті. Клип қашан түсірейін деп жатсыз? Осы жазда экспоға қарай сол жіберейін дегеніміз ғой, көрсетіп. Рахмет. Арудың дауысына тәнті болған соншалықты соңда тіпті жаңа... Қоша салмай қалдым. Қоша салмай қалдым. Әбіл коммуникабіл деп айта алмай қалдым. Бүгін айтып кетейін. Нұрмахан Мұханұлы, Эльдар Элемент, Арман Энерго, Әбіл коммуникабіл. Нұрмахан, сен танымал әнші болсаң, не істер едің? Ең бірінші дауысымды қалыпқа келтіретін ем. Өйткен әншілер айтады сұлық деп. Менде мүлдем сұлық жоқ. Яғни дауыс жоқ, мен ән айта алмаймын. Жоқ, олай елестетейік деп отырмыз, өзің айттың елестетейік. Сен танымал әнші, дауысың керемет. Бес клип бар. Қытайды жылатып жатсың.
Сол шығармашылықта жаңалықтар көп. Жалпы сол келіп жатырмыз сіздің студияңызға. Сіз өзіңіз үйленгенсіз ба? Ол жағы құпия. Неге осы танымал әншілер жеке өмірін айтқысы келмейді? Жеке өмір ол жеке өмір, шығармашылық ол шығармашылық. Енді сіз жанкүйерлеріңізден айырылып қаламын деп қорқасыз ба? Жоқ. Жа, оқырмандарымыз айтты. Жоқ, адамдардан қалай айырыласыз? Тамаша, Нұрмахан мұғалім. Данияр, сен өзің әнге қалайсың? Музыкаға? Мен музыкаға жалпы шындықты айтатын болсам, жоқпын. Өйткені 11-ші класта бітірген кезде, мектеп бітірген кезде, сондай соңғы қоштасу өлеңін айтқан кезде, мен музыка апайдан қатты таяқ жегенім бар. Өлеңді құртып, содан бастап әуенге мүлде жоқ болдым екен. Әзіл саласына. Бізде менде де бір сондай бір оқиға бар. 1-ші класта, 1-ші сыныпта Совет одағы кезі, Советский Союз. Сол кезде бүкіл шел аудан бойынша мені андай таңдап алады. Площадьта, алаңда мен би болатады, барлық мектептер билеп атады, ортасында тұрып, мен кукареку деп айқайлауым керек еді. Соны айта алмадым ғой мен. Соны айта алмай, мені алып тастады. Сол жерден? Соны әлі уайымда жүрмін. Не алып тастадыңдар? Шамалы психологиялық тұрғыда сөйлеспедіңдер ма? Кукареку деп жалғыз айқайлайсың болды иә? Жоқ, бір би болады ғой. Бірнеше ән бар ғой, бір чужайлар ма білесіз? Соның ортасында мен кукареку деп айқайлауым керек та бүкіл елге. Соны ұялып бір айта алмай жаңағы анам ренжіп сөйтіп алып тастады мен жаңағы кукарекудан. Сол жерде әншілік өнеріңіз бітті Нұрке? Басталған да жоқ. Басталмай жатып фау. Қазір енді менде бір мүмкіншілік бар, осы қолданып айтып көрейін. Кукареку! Қабы, Нұрге, тағы бір сұрайтын сізден. Сұрап алайыншы, енді экспо жақындап келе жатыр ғой. You beautiful деген қандай аударма? You beautiful. Сен әдемісің деген. Рахмет, Нұрке. You beautiful дейтін қандай мағына білдіреді, Нұрке? Айтып отырмын, сен әдемісің. Рахмет, Нұрке, оны білемін ғой, ол көп көремін. You beautiful-ның аудармасы деймін, сен әдемісің. А, сен әдемісің. А, бізге келетін қонақтар сонда қалай болады? Ағылшынсы? Guest, қателеспесем, guest. Тұр, онша емес қонақтар шын, Нұрке. Бізде онша емес қонақтар болмайды бұл студияда, иә. Бәрі құрметті қонақтар. Құрметті қонақтар, не істеп отырмын? Қошеметтеріңіз, бүгін бізде қонақта ағылшын тілінің нағыз майталмандар. Енді қазір бізге үйретеді. Қазақстандағы тұңғыш ағылшын театрының өкілдері, Қазақстан English Language Theater актерлары Тимур Балымбетов және Эбби Гилберт. Қошеметтеріңіз! Қош келдіңіздер. Рақ қош еметтіңдер сіздер үшін. Құрмет көрімінде сіздерге көп-көп рахмет. Тимур, кеш жарық, қош келдің. Хелу малейкум. Эбби, good evening. Welcome to Astana. Welcome to Divan. Софа. Yes, Софа. Софа. Қош келдіңіздер. Қош еметтеріңіз. Тимур, Эбби, көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет, көңіл күй деген кәдімгіде ұрып тұр. Астанаға келдік бүгін Алматыдан. Өте қуаныштымыз. Осы бағдарламаға, түнгі студияға да жеттік ау деген оймен келдік. Әуежайдан осылай келдіңіздер ме? Жоқ, әуежайдан келмедік. Киімімізді ауыстырдық, бірақ уақыт болды сәл. Эбби, сіздің көңіл күйіңіз қалай? Астана қаласы ұнап жатыр ма сізге? Wonderful. It's so beautiful here. It's a beautiful city. Эббидің негізі Астанада. Негізі әбидің осындай арманы болған, орындалмаған Астананы көрейін деп. Өткен класстастары бар, сыныптастары келіп көрген Астананы. Мен бізде уайымдап жүргеміз, сорлы біздің қызымыз ғана Астананы көрмей, Америка кетіп қалады, жақын арада оқуға түсейін деп жатыр. Сондықтан түнгі студия армандарды орындайды екен. Түнгі студия армандарды орындайды. Жалпы енді бүгін көрермендерге тағы да бір айтып кетейік. Бүгін бізде қонақта Тимур Балымбет және Эбби Гилберт, Қазақстандағы тұңғыш ағылшын тіліндегі театр актерлары өкілдері. Қошеметтеріңіз.
Әбі, қателеспесем, Қазақстанда бір жыл емес, екі жыл емес, бір 18 жылдай тұрасыз, е? Қателеспесем, Алматы қаласында. Yes, I have been. Yes? Жалпы Қазақстанға қандай себептермен келдіңіз? Ата-анаңыз осы жерде жұмыс істей ма? My parents moved here many years ago, about 23, I think, and they've been working with a school or an educational center called Tian Shan International. It's where I attend and have been getting schooling for many years. Mm-hmm. My mother is a counselor, and my father teaches Central Asian history there. Жалпы эбиге Қазақстан қалай ұнады ма? What do you think about Kazakhstan in general? Несімен ұнады? I love Kazakhstan. I love Kazakhstan. Wonderful. Қазақстан несімен ұнайды? Қазақстан несімен ұнайды? Well, in Almaty, we have beautiful mountains that we wake up to every morning, so I love that. And the people, people are very hospitable. I love visiting our Kazakh friends, and they always lay out a beautiful dasturhan every time, whether or not they have the means to, but they always are so hospitable and caring, so I love Kazakhstan. Рахмет. Рахмет, Эбби. Тимур, осы жолы аудармасаң болады, өйткені дастархан beautiful деп естідік, ары қарай бәрі түсінікті болды. Рахмет, Эбби. Эббиге қошеметтеріңіз. Енді көп адамдар, мысалы, көп актерлар, мысалы, ең бірінші театрдан бастайды. Сосын театрда жұмыс істейді, кейін телевидениеге ауысады. Ал сізде керісінше. Сіз жалпы театрдан бөлек Гаку телеарнасының продюсерісіз, иә? Тимур Балымбетов, Гаку және де Той Думан арналарының бас продюсері. Гакудың бас продюсері. Гакудың бас продюсері. Енді қайтадан театрға келуіңізге не себеп болды? Себеп болған менің осындай мюзиклде ойнайын деген арманым болған. Бала кезімнен десем де болады, өйткені ең... Білмеймін, жасым нешеде болғанда теледидардан бір мюзиклді көрдім. Сол кезде ғана түсіндім, мен осы сахнада ән айтып, билеп, актер ретінде өзімді көрсетсем деген сол бала кезімнен армандап жүргенде осы біздің театрымыз кастингті жариялады. Кастингі көптеген жігіттер, қыздар қатысты. Бірақ әрине ол жерге іріктеудің өзіне өту қиын, өйткені ән айту керек, сәл болса да билеу керек, актерлік қабілет болу керек. Сондықтан осы арманды қуалап, сөйтіп театрға қайта оралдым. Негізі театрға 2009 жылы қосылдым. Ол кезде де «Грис» немесе орысша «Бриолин» деген мюзиклді қойғанбыз біз. Сол мюзиклде бір рөлді сомдағанмын. Тамаша, жалпы театрдың тарихына келетін болсақ, бұл кеше ғана ашылған жоқ. Бұл 2001 жылдан бері, қателеспесем, Кимеп университетінде ашылды. Студенттер ашқан театр. Студенттер ашқан театр. Қазір жеке бір кәсіби театрға айналды. Қазір болашақ 5 мамырда алғашқы мюзикл қойын деп атысыздар, иә? Алғашқы лицензия бойынша Бродвейлік осы Қазақстанда мюзикл қойылады. Сол туралы айтып кетсеңіз. Бұл енді бұл мюзикл негізі сонау 1956 жылы жазылғанда теледидардан көрсетілген Америкада. Кейін көптеген әртүрлі версиялары, нұсқалары болған. Осы 13 жылы Бродвейге қайта оралды бұл мюзикл. Сценарийін сәл өзгертті, қызық болсын. Өйткені әрине барлығымыз Күлбике туралы ертегі білеміз. Барлығымызға ол ұнайды. Енді сондықтан бір жаңа кейіпкерлерді енгізіп, көптеген әзілдерді жазып, қайтадан шығарды осы мюзиклді. Заманауи қылып, иә, өте күлкілі сондай. Бірақ 97 жылы Disney компаниясы Уитни Хьюстон мен Бренди, Уупи Голдберг деген актриса әншілермен R&B версиясын шығарды. Бізге сөздің шыны керек ол нұсқасы ұнамайды, өйткені музыкасын қатты өзгертіп жіберді. Мысалы үшін Эбидің айтатыны қазір, for example, impossible. Impossible. For a plain yellow pumpkin to become a golden carriage. Деп айтады, деп біздің нұсқада. Ал ол жерде Уитни Хьюстон деген Уитни апаймыз енді. Марқым, ренжімесін, бірақ оны кетіп қалды, қатты кетті ол жерде. Былай. Impossible for a plain yellow pumpkin to become a golden carriage. Деп кетті, да? Оны көрермен қалай қабылдады? Көрермен енді көбісіне ұнады Уитни Хьюстон болғасын. Бірақ мюзиклдарды жақсы көретін көрерменге, жанкүйерлерге ұнамады. Шықпады көңілден. Тимурдың байқағаным Эбиге қарап қазақша сөйледі. Эби қазақша түсінесі ғой? Do you speak Kazakh language? Бір-екі сөз болса. No? Болмайды. Болмайды? Жоқ, шамалы біледі енді. Шамалы біледі. Қандай сөздер білесің қазақша? Өте дәмді. Өте дәмді. Сау бол досым. Жоқ, өте дәмді, сосын? Сосын? Сау бол досым. Сау бол досым. Сонда жиі айтасыз ғой, сау бол досым. Біздің қазақтың жігіттері бірінші дос болады. Қарындас, танысы бола ма? Сау бол досым. Сау бол досым.
қанда сағат айтып жібересіз ба? Сау бол досым. Біз бит сөйлейміз бір-бірімізбен негізі. Ханшайымым. Хансадам. Бітті болды осым. Болды осым. Алматы қаласының тұрғындарын және Алматы қаласының қонақтарын 5 мамырда алғашқы ағылшын тіліндегі театрға қонаққа шақырамыз. Қай жерде болады? Оқушылар сарайында. Оқушылар сарайына барлықтарыңызды шақырамыз. Сұрақ Эббиға. Я дұрыс айттым оны ке? Эбби. Эбби. Ол қазақша Эбби. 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 Жоқ, қатты айтты. Эбби. Нәзік, е? Нәзік, Эбби. Әнің өзі нәзік шығу керек па? Эбби. Эбби үйінде сенің қалай еркелетіп айтады? Эбби Тук. Эбби Тук. Эбби. Full name is Эбби Abigail. Or as Timur likes to say. Мен оны Абигаил деймін. А қалай? Қазақша Абигаил. Абигайл. Абигайл. Абигай. Ау, басқа ойлай екен. Аби. Аби, иә? Аби, сұрақ сізге. Жалпы қазақтың жігіттері ұнай ма? Бұл сұраққа бірақ жауап бар, иә деп жауап беру керек. Yes. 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 Of course. Ой, ендеше бізде қазір керемет ойын бар. Дәл сол ойындардың барлығын, сұрақтардың барлығына сіз yes деп жауап беруіңіз керек. Дайынсыз ба? Yes. Сіздің атыңыздан кредит аламыз ба? Yes. Бірінші сұрақ, Қазақстан ең керемет жер? Yes. Yes. Yes, қошеметтеріңіз. Данияр Бекжанов өте әдемі жігіт пе? Yes. Yes. Do you know Данияр Бекжанов? Yes. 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 Сонымен вокзалдағы самса өте дәмді самса ма? Yes. А қалай? Өте дәмді. Өте дәмді. Өте дәмді. Сау бол досым. Сізге қазақ футболы ұнай ма? Yes. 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 Is there a difference between Kazakh football and normal football? No. Әбі сұрауады, қазақ футболы бар ма не? Жоқ, айырмашылығы. Не дейді қазақ? Не дейді қазақтың футболына? Ана Европаның футболы. Бізде қолмайды. Жоқ. Қазақ футболында сыйластық көп. Егер бізге шетелден командалар келсе, біз міндетті түрде ұтыламыз. Very hospitable. Осы Қазақстанда ең танымал Нұрлан. Yes. Дұрыс, дұрыс. Yes, Панов. Yes, Панов. Yes, Панов. Yes, Панов. Соңғы сұрағы, түнгі студияға тағы келесіз бе? Yes. Қошемет, жеріңіз. Әбіге рахмет. Әбіге шамалы қиынап жүрдік сұрақтармен. Сұрақ көп қойып жүрдік өйтмей бе? Sorry. Too many questions? Oh, it's okay. No problem. No problem. Okay, all right. Енді біз айтып жатырмыз ғой, бүгін бізде ағылшын тіліндегі алғаш театрдың өкілдері, актерлары. Сондықтан да Тимур Мырзан бір сынап көрейік, бір кішігірім отырма ойынымыз бар. Біз саған қазір қазақ әндерін айтамыз, бірақ ағылшын тілінде. Сен оны табуың керексің, қазақша нұсқасын. Иә? Емен ағылшынша қазір оқимын, қалай оқитынын қазір көресіздер. Princess I is my master of my heart and hurt. Ханшайымым ау. Дұрыс. Дүдім, I was born just for you. Дударайым, дудым, бір сен үшін тудым. Келесі. I am looking at the sky and counting the stars. Уф. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдызды ішінде сен жоқсың да. Қараңды қойды. Кеттік. Red peach, red peach, I felt in love after seeing you. Red peach, red peach. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалдым сені көріп. Don't blame me, don't blame me. Don't blame me. Жоқ, түсіндім. Бірнеше бар ғой ондай әндің. Ол сөзбен. Кінәлама, кінәлама ма? Әлде... Айыптама мені. Айыптама, сен көрдіңіз. Қалай айтылады ол айыптама мені? Айыптама мені. Жанкер бар екен. Иглз бар екен. Соңғы ең қиын. Ең бар ауырлауы. Чеп, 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 ахе, ахе. Туф. Ай, чип, чип, чип. Чип, чип, чип. Тамаша. Аха. Тимур Балмбетов. Енді бізде
театр өкілдері келгеннен кейін бізде кішігірім ойын бар. Ол ойын үшін ол керемет қазақы қазақтың шығармаларының бірі. Ол Қыз Жібек пен Төлеген жалпы махаббат туралы пьеса. Сондықтан да қазір сіздерді бірақ бір ерекшелігі сіздер оны ағылшын тілінде ойнайсыздар. Қазір бізде жалпы осы қонақтармен және Нұрлан Мұзамен тамаша пьесаны орындаймыз. Ол пьесаның аты жалпы махаббат туралы болғандықтан кейін бұл әрине Қыз Жібек пен Төлеген пьесасы. Сонымен дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Енді бұл жерде Нұрлан Мұза, сіз Төлегеннің образын ойнайсыз. Төлеген боласыз. Әбби, сіз әрине кім боламыз деп ойлайсыз? Әрине Қыз Жібек. Қыз Жібек. Темір Мұрза, сіз Бекежан әрине. Сөзге жазылған, дайынсыздар ма? Дайынбыз. Сонымен яғни мен автормын. Жалпы пьесаны бастаймыз. Төлеген аттың үстінде кетіп бара жатса, ең бірінші аттың үстінде келе жатырсыз, Нұрекен сіз. Келе жатырсыз. Понимен келе жатырмын. Бекежан артынан келеді да оған. Hey you, Төлеген, жек сұрын. I will kill you because you took my girl Жібек. Сонда Төлеген Бекежанға қарап. She was always mine. Agaraki. Егер де, if you want to kill me, I'm ready to die for her. Айтпақшы, кейбір қазақ сөздер аудармайды, дәл осы кезде Қыз Жібек шығады. Brothers, brothers, stopыңыздар. Don't kill each other. Өтініш, Бекежан. I will leave with Төлеген because I love him. And I want to do with him Қыз Узату. Осы кезде шыдамаған Бекежан қалтасынан пистолетті алып шығады. Пистолет міне? Пистолет, қазақша пистолет. Oh my Құдай! If you do not give me girl Жібек, I will take your singer and they will never be singing in your program again. You heard me? You heard me? No, no, no. Did you hear me? Did you hear me, man? You son of Stop. Please repeat. Repeat. I said, did you hear me? Sorry, Қыз Жібек. Sorry. Your friend and negative. Ашуға берілген Бекежан мылтықты Төлегенге тақады. Екі оқта тимеді, үш оқта тимеді, төрт кіші оқта тимеді. Жібекке отыр деді, атты. Бұл жолы оқ Жібектің үкісіне тейді. No, I'm sorry. Сау бол, досым. Сау бол, досым. Бекежанның оғының таусылғанын көрген Төлеген оны үстіндегі жейдесін шешіп жекпе-жекке шақырды. You working for it, Lerk? I got to for it, not Nero. Dude, I've broken people. Knock. I've broken bones. I like it, you know. Man, I'm gonna make you cry like no, a little baby. No. Dude, no. The whole town, you're gonna be a laugh of the city, man. Do you like it? Отвечаю саған, бар ғой? No, отвечаю или отвечаю. In my hood, in my Қызылорда, they say, отвечаю. You brothers, my brothers, Қызылорда. Қызылорда? Жоқ, Ели, Асека. Yes. Big Маза. Асыл Аже, yes. Асыл Аже. Осы кезде Төлеген мен Бекежан бір-біріне туыс екенін мойындады. Сол кезде Қыз Жібек барып, Төлеген мен Бекежанға барып айтты. Не айту мүмкін? Хай. Айтты. Мен екеулеріңізге де тие алмаймын. Өкінішке орай өзімнің сүйген жігітім бар деді. Сөйтіп. Чемпион. Пьеса соңында Қыз Жібек пен автор бақытты болды. Қошеметтеріңіз. Тимур, енді келесі айдарымыз еркін микрофон, көрермендер сұрақ қоя алады. Алғашқы сұрақ. Сәлеметсіздер ме, Тимур, Эбби. Мен сіздердің театрларыңызда ойнауым үшін IELTS деңгейім қандай болу керек? Мексиканша қойылым спектакльдер болмай ма?
Мексиканша. Мексиканша әзірше жоспарымызда жоқ, бірақ Құдайдың өзі біледі. Біз көп деген істемейміз деген нәрселерімізді ақыр соңында істедік, сондықтан мүмкін, мүмкін. Ағылшын деңгейі қандай болу керек? Ағылшын деңгейі негізі сөйлей алатын болсаңыз, біз ары қарай алып кетеміз, үйретеміз сізді. Ойнауды да, сөйлеуді де, ән айтуды да барлығын. Кастингтерге келіп отырмыз. Бірден рөл бермей, басында жұмсайды. Самсаға жұмсайды. Кеш жарық, қош келдіңіздер. Эбби, сізді алып қашса не істейсіз? Дәл қазір Қазақстанға келін болуға қалай қарайсыз? Уху! Оу! Оу! I don't know. Оу! Сау бол, досым! Сау бол, досым! Run away! Сәлеметсіздер ме? Бұл сұрақты Тимурға қойғым келеді. Тимур аға, бұл сіздің мюзикл сақал, кішігірім мюзикл секілді сақалыңызға ғашықпын. Айтыңызшы, бұл сақалды не себепте қырмайсыз, сәттілік әкеледі деп ойлайсыз ба? Әлде ырымға қатысты ма? Қырмайсыз. Сақалға да ғашық болады екен. Мен де өз сақалыма ғашықпын негізі. Жоқ, қалжың. Жоқ, мен негізі осы бір ай бұрын алып тастадым, мына жаққа дейін болған. Қазір сол суреттерге қарасам, бір орманнан шыққан біреу сияқты болып көрінем өзіме. Жоқ, көктем келді, осыдан кейін жауап келді. Қыста былай өсіріп алады. Почки распускаются дегендей, сөйтіп алып тастадым, көктем боласын. Қайырлы кеш, Тимур әбі, менің есім Балғынбек. Менің де продюсер әрі актер болғым келеді. Тимур, сіз қалай ойлайсыз, қазіргі уақытта Қазақстанда қандай бағытта канал ашу және қай тілде театр ашу актуалды деп ойлайсыз? Тамаша сұрақ. Уф, каналға келетін болсақ. Қазір не фишкаларын айтып қояды, құпияларын. Қандай тағы бір каналдар ашайын деп жатсыздар? Дұрыс дұрыс айтпау керек, ә? Негізі менің ойымша, андай гольфті көрсететін канал ашу керек сияқты. Гольф? Гольф, спорт бар ғой гольф, сондай канал ашу керек. Жоқ, қалжың әрине. Менің ойымша, біздің қазіргі Қазақстанымызда музыка өте жақсы дамып жатыр. Сондықтан менің арманым, біздің ұжымымыздың арманы әрине ол қазақ тіліндегі әр жанрдағы музыканың дамуы. Сондықтан бір дәстүрлі арна болсын, хип-хоп арнасы болсын, заманауи музыканың арнасы болсын. Соның барлығы біздің халқымызға ұнайды деген ойдамын. Тамаша, рахмет. Сұрақтарыңызға көп-көп рахмет. Қошеметтеріңіз. Тұңғыш ағылшын тіліндегі театр актерлары Эбби Гилберт және Тимур Балымбетов. Сіздерге көп-көп рахмет. Эбби, көрген өте қуаныштымын. Осы студияда жиі кездесіп тұрайық. Сіздерге театрымызға сәттілік тілейміз. Енді осы бағдарламаның аяғында осы мюзиклдан, дайын мюзиклдан бір үзінді сұрасақ. Бола ма осы студияда? Қуана, қуана айтып береміз. Тамаша, қабыл алыңыздар. Әбі сіздерді қоштасамыз ұлтығарына мен бірге болыңыздар. Эбби Гилберт, Тимур Балымбетов. 10 minutes ago, I saw you. I looked up when you came through the door. My head started reeling, you gave me the feeling. The room had no ceiling or floor. 10 minutes ago, I met you, and we murmured our how do you do's. I wanted to ring out the bells and fling out my arms and to sing out the news. I have found her, she's an angel with the dust of the stars in her eyes. Taking me back to the skies. In the arms of my love, I'm flying over mountain and meadow and glen.
Thank you.